Смарт-сити – болашақтың қаласы. Қалалардың қарыштап дамуы, әлем халқы санының күрт артуы, кезгелген мемлекеттегі түрлі мәселелер ақылды қалалардың пайда болуына себепкер болады. Мұндай шаһарлар арқылы қалалар экономикалық және мәдени орталықтарға айналып, әлемдік экономика мен қоғамдық ортаға тың өзгерістер әкеледі. Ал жаңа технологиялар мен ақпараттандыру процесі болса, жоғары қарқынмен өсіп келе жатқан мегаполистің проблемасын тиімді шешуге ықпал жасайды. Сондай-ақ ақылды қалалар мемлекеттік құрылым мен қоғамдық институттардың бірігуіне әсер етіп, тұрғындарға қауіпсіздік пен жайлылық сыйлайды. Бұған қоса, экологиялық тұрғыдан таза, экономикалық әлеуеті бойынша бәсекеге қабілетті қалаға айналады. Күні бүгінде елімізде ақылды қала жобасын алдымен Астана, Алматы, Шымкент, Ақтөбе, Қарағанды сияқты қалаларда жан-жақты енгізу жоспарланып отыр. Осыған сәйкес қазіргі таңда әрбір облыс қажетті бағытын таңдады. Ол бойынша Астана қоғамдық қауіпсіздік пен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласы, Алматы көлік саласын тиімді басқару, Шығыс Қазақстан облысы экология мен бизнес, Жамбыл облысы қауіпсіздік, Батыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласы, ал оңтүстік Қазақстан облысы білім беру саласында ақпараттық технологияларды кеңінен пайдалануы қажет. Бұл бағытта әрбір аймақтың өзіндік дамуына жол ашып, жақсы нәтижелерге жетуге жәрдемдеседі. Осыған орай, өңірімізде осы жобаның аясында көптеген игі шаралар қолға алынды. Мәселен, смарт-емхана, смарт-мектеп, смарт-билеттер, смарт-төлемдер, смарт-көшені жарықтандыру, тұрғынның бірыңғай картасы, қауіпсіз қала. Бұл жобалар қазіргі таңда біртіндеп жүзеге асырылып, өз тиімділіктерін көрсетуде. Бүгінгі хабарымызда облысымызда жүзеге асып жатқан ақылды қалаға тән арнайы қызмет түрімен таныстыратын боламыз. Алдымен кезекті әдеттегідей әлемнің ақылды қалалары айдарына берейік, бізбен бірге болыңыздар. Торонто Онтарио провинциясының бас қаласы және Канаданың ең ірі мегаполисі болып саналады. Бұл қала су және құрлық жолдарының қиылысында орналасқан. Осы географиялық ерекшелікті қала атынан да байқауға болады. Солтүстік Америка үндістерінің тілінде Торонто су астынан өсетін ағаштар мекені дегенді білдіреді екен. Тың технология, жаңа инновация енгізу бойынша шаһар үздіктердің көшін бастап тұр. Тас жолмен жүйткіп бара жатқан автокөліктің жылдамдығын автоматты түрде анықтау, жолда жүру ережелерінің бұзылуын қолма-қол тіркеуге алатын техника түрлері, нақты уақыт тәртібіндегі бейне бақылау жүйесі, онлайн тәртіптегі бейне сараптаманың болуы, бейне жазбаны 30 тәулікке дейін сақтау, белгілі бір бағытта қозғалып бара жатқан көліктің мемлекеттік нөмірі бойынша бағдарын білу. Бұлардың барлығы қалада күнделікті халық игілігі үшін қызмет көрсетіп тұрған жүйелер. Ақылды көше шамдары шеңберінде қалада қазіргі заманғы айда жарық диодты шамдар тіпті қала қуыстарына сәулесін шашып тұр. Бұдан бөлек мемлекеттік қалалық қызметтер, денсаулық сақтау, білім беру, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, қоғамдық көлік, туризм, коммерциялық қызметтер, ойын-сауық, хабарламалар, жаңалықтар, қаладағы оқиғалар және белсенді азамат мобильді қосымшалары іске қосылған. Бұған қоса қосымша арқылы ауа райы, ақша бағамы туралы да жылдам ақпарат алуға болады. Бүгінге дейін аталған қосымшаны қала тұрғындарының 94% мобильді құрылғыларына көшіріп алған. Ақылды қаланың ақылды тұрғындары деген осы. Испанияның ірі қаласы Барселона әлемдегі ақылды қалалардың бірі әрі бірегейі. Барселона күн энергиясын тиімді пайдаланып отырған қала. 2000 жылы қабылданған күннің жылу энергиясы туралы жарғыға сәйкес қаладағы ірі ғимараттар өздерінің ыстық суларын өз қажеттіліктеріне жұмсасын делінсе, 2006 жылдан бастап қала әкімшілігі су жылытқыш құрылғыларды күн энергиясымен жұмыс жасату туралы тапсырма берді. Сондай-ақ барселоналықтар қоғамдық көліктердің қоршаған орта мен табиғатқа неғұрлым еш зиянын тигізбейтін гибрид
электрикті автобустар, байзинг смарт велосипедмен жүрет. Және қалада ақылды қоқыс жәшігі жұмыс жасайды. Қала тазалығы, халық саулығының кепілі. Көшеде шашылып жатқан көң қоқысты бұл жерде көрмейсіздер. Электронды түрде жұмыс жасайтын қоқыс жәшіктері ішілік толған кезде өз ақ сигнал береді. Барселонаның басты ақылды жүйесі Сентиланы да айтпай кетпеске болмаз. 550 датчик тоғыстырылған жүйе арқылы башылы қаланың қала ахуалын толықтай бақылап отыра алады. Батыл эксперименттерден қашпай, адам миына сыйғысыз тың технология дамыған заманда инновациялық жобаларды ұсынып, оларды қала өміріне кіріктіруде бұл қалалардың жұмысы алға басып отыр. Барлық әрине бірінші кезекте халық игілігі үшін. Біздің еліміздің де әр қаласы смарт қала атануға әбден лайық. Шаһарымыз Орал қаласында осыған орай біраз жұмыстар басталып та кетті. 2018 жылғы қарашадағы 8-ші Қазақстанның азаматтық форумының пленарлық отырысында берген тапсырмаларын орындай бойынша ағымдағы жылдың наурыз айынан бастап пилоттық режимде Ай-Көмек Орал 109 апаттық коммуналдық қызметтердің бірыңғай колл-орталығы жұмыс істеуде. Ай-Көмек 109. Кімге, қандай көмек қажет? Қалалық мониторинг және жедел әрекет ету орталығының құрылғанына жарты жыл болды. Бұл уақыт ішінде қандай жұмыстар атқарылды? 109 қысқа нөміріне тәулігіне қанша қоңырау түседі? Орталықта қанша оператор жұмыс істейді? Осы және өзге де сұрақтарға жауап іздеп, қоңырау қабылдап, сол бойынша жұмыстанатын орталыққа арнайы бардық. Жобаның Жапонияның Еуропа елдерінің тәжірибелеріне жүгіне отырып, көңілден шыққан ақыштың 911 құтқару қызметі негізінде қолға алынғанын білдік. Бірінші мақсат – оралдықтардың өмірін барынша жайлы ету, дейді мамандар. Наурыз айынан бастап, Орал қаласында Ай-Көмек Уральск 109 апаттық коммуналдық қызметтердің бірыңғай колл-орталығы іске қосылды. Наурыз айынан бастап тәуліктік режимде қызмет көрсетіп келеді. Осы колл-орталық арқылы Орал қаласының тұрғындары жалпы түрлі сұрақтарымен тәулік бойына хабарласа алады. Бұл жобаның басты мақсаты тұрғындардың өтініштеріне, арыздарына жедел жауап беру арқылы адамдардың мемлекеттік органдарға деген сенімін нығайту болып табылады. Осы наурыз айынан бастап колл-орталыққа 17 мыңнан астам, 18 мыңға жуық қоңырау түсіп, 8 мыңнан астам өтініш өңделген. Қазіргі таңда күндізгі ауысымда 4 қызметкер, түнгі ауысымда 2 қызметкер қызмет атқарады осы колл-орталығымызда. Осы жарты жылдық ішінде келіп түскен шағымдардың басым бөлігі қандай мәселеге қатысты деген сауалды да қойдық. Бұл сауалға жауап бермес бұрын мамадар мынадай жайтты мәлімдеді. Бұрын Ай-Көмек 109-дың балама түрі болған емес. Жұрт қайда шағымданарын білмей дал болатын. Тиісінше Ай-Көмек 109-ды жоқ жерден бастадық. Әрбір мекемеге барып, олармен байланыс орнаттық. Орталық ашылған алғашқы айларда хабарламаларда аз болатын. Кейін әлеуметтік желі көк жашық арқылы осындай қызмет түрі көрсетілетін жаппай жарияладық. Көп ұзамай қоңырауларда түсе бастады. Қазір телефонға тыным жоқ, дейді. Иә, бұл да өңір тұрғындарының белсенділігінің белгісі. Сол шағымның жартысынан көбі қоғамдық көлікке қатысты екен. Ал шешімге келер болсақ, мәселенің 80% хабарласқан уақытта шешіледі екен. Орталыққа хабарласатындардың дені позитивті көңілкемен болмаса, еріккеннен қоңырау шалмайтын анық. Сондықтан қоңырауды қабылдайтын жауапты қызметкерлер өз-өзін ұстай алатын сабырлы болуы керек. Түсірілім тобымен арнайы орталыққа барған кезде 4 оператор жұмыс жасап отыр. Олар күндізгі және түнгі ауысымда кезектесіп қызмет жасайды екен. Олармен орталықта арнайы психологтарда тұрақты түрде жұмыстанып, жұмыс күні басталарда операторлар психологиялық тексерістен өтеді. Егер бәрі дұрыс болса ғана міндетіне кірісе алады. Ал қызметке алынардан бұрын міндетті түрде
мектепте арнайы курстан өтет. Қандай қоңырау түссе де, әр тұрғынның сауалына жауап беру. Оларға көмек қолын созу біздің басты. Жұмысымыз ғана емес, ниетіміз де осы, дейді операторлар. Ай көмек 109 бірыңғай қызметі, тұрғындар мен коммуналды мекемелерді байланыстыратын бірыңғай орталық. Бұл орталыққа қоңырау қабылданып, тиісті мекемелерге жіберіледі. Тиісті мекемеден ақпарат алынған соң тұрғынға қоңырау шалынып, өтініші бойынша жауап айтылады. Бұл орталық 24 сағат бойы қоңырау қабылданады. Бізде тек қана қоңыраулар қабылданып қана қоймай, әлеуметтік желілерден де өтініштер түседі. Инстаграм, Телеграм бот, Фейсбук, WhatsApp мессенджерлері арқылы және 109 сайты бойынша өтініштер қабылданады. Болашақта Смарт Орал мобильдік қосымшасы бойынша жұмыс жасау жоспарланып отыр. Осы әлеуметтік желілерде бүкіл жоспарлық және апаттық жұмыстар бойынша бүкіл ақпарат әлеуметтік желілерге жарияланып отырады. Тұрғындардан қазіргі таңда көп түсетін ол жаңағы электр жарығы жоқ кезде, су болмай қалса, газ болмай қалса, көше жарығы сондай мәселелермен қоңырау шалынады көбіне. Біздің қол орталықтың негізгі міндеті қоңырауларды қабылдап, тиісті коммуналды мекемелерге жіберу. Тұрғындардың көбісі ойлайды, біздер келеді, біздер жасап береді деп. Негізі біз тек қоңырауларды қабылдап, тиісті орындарға жібереміз. Олардың мәселесін шешу жаңа коммуналды мекемелердің құзырында. Бірыңғай қол орталыққа келіп түсетін қоңыраудан бөлек жүйені жасақтаушы топтың бастамасымен шағымдар мен арыздар қазір көпшілік арасында кеңінен танымал желі Telegram бот мобильді қосымшалары арқылы да жүзеге асады екен. В настоящее время у нас работает 4 оператора в смене. Кроме того, мы используем все доступные каналы технические. И один из этих каналов – это Telegram-бот. Күні бүгінде екі ауысым бойынша 4 желі операторы жұмыс жасайды. Бұдан бөлек Telegram-каналымыз Telegram-бот арқылда халықтың өтініш арыздарын қабылдап, тиісті мекемелерге жіберіп, жедел түрде сауалдарына жауап беру жұмыстарын жетілдіріп жатырмыз. Сондай-ақ тұрғындар мазалаған мәселелері бойынша 109 Уральск.кз сайтына және WhatsApp желісіне хабарлама қалдыруға да болады. Және айта кету керек, қазіргі таңда Смарт Орал мобильді қосымшасына негізделген жүйенде іске қоспақпыз. Жақын арада аталмыш бағдарламаны смартфон ұялы телефонына жүктеген кез келген қала тұрғыны өтініштерін осы жерде қалдыра алады. Қала тұрғындарының сауалына дер кезінде жауап беретін болғандықтан күніне орталыққа түсетін қоңырау өте көп. Барлығы әртүрлі түйткіл, әртүрлі сауал, әртүрлі мәселемен хабарласады. Орталыққа келіп түсетін мәселелердің тізімінде алдыңғы орындарда денсаулық сақтау саласы тұр. Әрі қарай мына салалар бойынша сауалдар көбірек түседі екен. Білім саласы, қаланы электрмен жабдықтау, сумен жабдықтау, бірыңғай төлем құжаты, жол инфрақұрылымы, кәріз жүйесі. Ал келіп түскен сауалдар әдетте қанша уақыттан кейін орындалады деген сауалға келер болсақ, шағымдар мазмұнына қарай тиісті мекемелерге жіберіліп, уақыт созбай жылдам жауап алынады екен. Хабарымызды аяқтай келе, бүгінгі шығарылымда сөз болған жүйелер жұмыс жасайтын Smart City концепциясын енгізген қала қандай болмақ деген сұраққа жауап іздеп көрелік. Біріншіден, алғыр және қазіргі заманғы шындықтарға жауап беруге қабілетті болады. Екіншіден, табиғи құбылыстарға жауап бере алады. Үшіншіден, қазба байлықтар мен жерді ұтымды қолдануды қамтамасыз етеді. Төртіншіден, тұрғындардың өмір сүру сапасын жақсарту мақсатында азаматтардың қалауларына құлақ асып, ынтымақтаса отырып келісімге келеді. Бесіншіден, ол жағымсыз жағдайларға жауап беруге қауқарлы болады. Сонымен қатар, ақпараттық қауіпсіздік сақталады. Ақылды қаланы құрастыратын ақылды адамдар ізденістен жалықпай, дамудан шаршамайық. Эфирде жүздескенше, аман болыңыздар, сау болыңыздар.